Ораза жайлы 30 хадис. Ораза мен Құран қиямет күні құлға шапағат етеді. Ораза сабырдың жартысы. Рамазан айы кіргенде жәннат есіктері ашылады, жаһанам есіктері жабылады. Шайтандар да шынжырмен байланып қамалады. Аса құдіретті және ұлы Алла адам баласының әр амалы өзі үшін. Ал ораза ондай емес. Өйткені мен жемеймін, ішпеймін және бүкіл адамдық сипаттардан пәкпін. Сондықтан оразаның сауабын ерекше түрде көп қылып мен беремін, дейді. Құдси хадис, Бұхари Саум 29. Егер адам шынайы иманмен және сауабына жету мақсатымен Рамазан оразасын ұстап, тауарих намазын оқыса, шешесінен туған күндегідей күнәсіз болады. Ахмед бин Ханбал, Насаи. Мүмін өлгенде намаз бас жағында, садақа оң жағында, ал ораза сол жағында болады. Закария Қандахлеуи, Фадалу Ағлам. Кімде-кім ораза ұстаған біреуге ауыз аштырса, ораза ұстаған кісінің сауабы кемітілмей, оның сауабын алады. Тирмизи. Ораза ұстаңдар, денелік және рухани денсаулықтарың жақсы болады. Табарани Абу Нуайм. Ораза ұстау тек ішіп жеу мен сондай нәрселерден бас тарту емес. Кәміл және сауабы бар ораза, пайдасыз сөзден, уақытты босқа өткізуден, өсек аяң айтудан және нәпсі әммаранның, нәпсі дәрежесінің ең төменгісі тек жамандықты қалайтын нәпсі, бүкіл бейімділіктерден аулақ болғанда ғана болады. Егер біреуден сөгіс естісең немесе саған надандықпен бір әрекет жасалса, өзіңе өзің сөзсіз мен оразамын деп сабыр ет. Ораза ұстаған кісіге екі қуаныш бар. Ауыз ашқанда қуанады, Раббысына қауышқанда, оразасының берекетімен жеткен ұлы дәрежесін көргенде қуанады. Бұхари Саум 9. Кімде-кім ораза ұстаған күйінде қайтыс болса, жәннатқа кіреді. Әл-Баззар Сахих Әл-Жами 62-24. Кімде-кім Рамазан айында Алланың сый сауабына деген иманмен және үмітпен ораза ұстаса, оның бұрынғы күнәлары кешіріледі. Әр-Бұхари. Барша ораза тұтқанда ораза тұтыңдар, және барша ауыз ашқанда ауыз ашыңдар. Әрі құрбан шалудан да барша орындайтын кезде орындандар. Көзбояушылықпен рия жасап ораза ұстаған адам ширк, көп құдайшылық жасады. Ахмад, хадис Хасан. Ұмытшақтықпен жебіне ішіп қойған адамның оразасы бұзылмайды. Өткені расында оны тамақтандырып сусындатқан Алла. Әл-Бұхари. Егер құсық еріксіз шыққан болса, онда оразаны өтеу міндетті емес. Алла егер ол әдейі шығарылса, онда оразаның қазасын өтеу керек. Таң атпастан бұрын тамақтаныңдар, өйткені сухурда сәресінде береке бар. Адамдар ауыз ашарларына асыққандарынша дін ашық, айқын болады, өйткені яһудилер мен христиандар оны кейінге қалдырады, кешіктіреді. Сендерден біреу ауыз ашатын болса, құрмамен ауыз ашсын. Ал егер ол құрма таппаса, сонда сумен ифтар жасасын, өйткені расында ол тазартады. Рамазан айының түндерін Алланың сыйына иман келтіріп және үміт етіп, намаз оқумен өткізген адамның бұрынғы күнәлары кешіріледі. Алла өтірік айтуын және өтірікке сәйкес амал етуін тоқтатпаған адамның жеп ішуін қойғанына мұқтаж емес. Ораза бұл жай ғана ішіп жеуден тыйылу емес, ақиқатында ораза бос сөздер мен жаман сөздерден тыйылу. Шын мәнінде ораза бұл аманат, сеніп тапсырылған нәрсе. Ендеше әркім оған сеніп тапсырылған нәрсені сақтасын. Расында ораза ұстаушының ауыз ашар алдында жасаған дұғасы қайтарылмайды. Шөл басылды, тамырлар нәрге толды. Алла қаласа сауап та бізді күтіп тұр. Әбу Дәуд.
Расында жәннатта әр-райян деп аталатын қақпа бар. Қиямет күні одан ораза ұстағандар кіреді. Ораза ұстағандар қайда делінеді? Олар орындарынан тұрады. Олардан басқа ол қақпа арқылы ешкім кірмейді. Олар кіріп болған соң ол қақпа жабылады да, одан кейін ол арқылы ешкім кірмейді. Бұхари, Мүслим. Біздің оразамыз бен кітап иелері оразасының арасындағы айырмашылық сәресі ішу деген. Умму Умара әл-Әнсария оған Алла разы болсын былай деді: бірде маған Алла елшісі, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, кіргенде оған ас ұсындым. Ол кісі: сен де ал, же деді. Мен оразамын дедім. Сонда Алла елшісі: расында періштелер ораза ұстаушының үйінде басқалар тамақ жегенде, олар тамақ жеп болғанша немесе тойынғанша ораза ұстаушыға игілік тілейді. Тирмизи.